Жыл басынан бері 211 мың алматылық жол ережесін бұзып, оларға 1 миллион 400 мың теңге айыппұл салынған. Ал алматылық өнертапқыштың оны өтеуден баланы жолын ойлап тапты. Арнайы қосымша арқылы сіз үйіңізден шықпай-ақ бірнеше тетікті басу арқылы төлей аласыз. Бұл бастаманы мобильді банкинг қызметіне ұсынғанмен еліміздегі алғашқы қосымша болып отыр, деді жасаушылар. Өнертапқыштарға бұл бастама 2016 жылы келгенімен оны жүзеге асыру былтырғана мүмкін болыпты. Қазіргі топтағы 5 адам 500 мыңнан аса қазақстандыққа қызмет көрсетуде. Қосымшаны пайдалану өте оңай. Бастысы қолыңыздағы ұялы телефоныңыз ғаламторға қосылса болғаны. Онымен жол ережесін бұзғаныңыз үшін салынған айыппұлды ешқайда бармай-ақ төлей аласыз. Жүргізушілер бұл бастаманы қолдап отыр. Это, на мой взгляд, вообще замечательно. Жастардың қол алған бастамалары өте жақсы. Өткені қазіргі сандық форматқа өту барысында айыппұлдарды да онлайн төлеу қажеттілігі осыдан бірнеше жыл бұрын пайда болды. Я қазір оларды өтеудің түрлері көп, бірақ осы қосымша арқылы тез арада айыппұлды төлесе, сыбайлас жемқорлық деректері де жойылар еді. Қазір республика көлемінде салынған айыппұлды бір апта көлемінде төлесеңіз жартысын ғана төлеу қарастырылған. Қосымшаның артықшылығы да осында. Арнайы хабарлама арқылы қашан төлеу керектігі туралы хабардар болып отырасыз. Жоба авторларының айтуынша ұзын сонар кезекте тұрмай, мобильді банкинг қызметіне жүгінбей уақытты үнемдеуге болады. Цифрландыру заманында бұл керек дүние дегенді алға тартады жоба авторлары. Мы уведомляем, допустим, человек нарушил. Біз хабарлама жібереміз. Мысалы, айыппұл салынған күннен бастап 7 күн жеңілдік берілген. Ал оны азамат білмеуі мүмкін. Оған хат жеткенше бір апта өтіп кетеді. Сол себепті пуш хабарландыру арқылы кез келген банк картасына немесе жақын маңда орналасқан кассаға барып төлей алады. Бүгінде жол ережесін бұзып айыппұл арқалағандар оны түрлі жолдармен өтуде. Бірі төлем қабылдайтын терминалдар арқылы, енді бірі Қазпошта қызметін пайдаланады. Ал өнертапқыштар алдағы уақытта қосымша арқылы сақтандыру қызметімен салық төлеу мүмкіндіктерін қарастыруды жоспарлап отыр. Перизат Сузақбаева, Азамат Әуесхан, 77 News, Алматы.